жаһандану дәуіріндегі қазақ әдебиеті. Бүгінде жаһандану үдерісі барлық ғылым саласына айтарлықтай өзгеріс алып келді. 21 ғасыр жаһандану үдерісі толыққанды орныққан кезең. Ақпараттық кеңістік, мәдени қарым-қатынастың дамуы, әдеби ықпалдастық бұрын соңды болмаған деңгейге жетті. Бұл құбылыс қазақ әдебиетінің тақырыптық идеялық, көркемдік эстетикалық сипатына тікелей әсер етті. Жаһандану дәуіріндегі қазақ әдебиеті ұлттық көркемдік дәстүрді сақтай отырып, әлемдік әдеби процеспен қатар дамып келе жатқан күрделі құбылыс. Жаһандану жағдайында әдебиеттегі негізгі өзгеріс әдеби сананың трансформациясы. Жазушылардың түрлі бағытта қалам тербеуі, түрлі эксперименттерге баруы, оқырмандардың да талғамын қалыптастыруда. Ғаламтордың қарқынды дамуы да әдеби процеске өз әсерін тигізіп, әдебиетте жаңа жанрлар, жаңа әдеби бағыттар пайда болып жатыр. Бүгінгі кезеңнің жаңа тенденцияларының бірі әлеуметтік желілер әдеби шығармаларды оқырманға кеңінен таныстыруға үлкен септігін тигізуде. Ғаламтордың пайда болуымен мұндай авторлардың аудиториясы айтарлықтай кеңіді. 21 ғасыр басындағы қазақ әдебиеті жаһандану үдерісінің рухани санаға әсерімен айқындалатын әдеби құбылыс. Бұл кезең әдебиеті адамның ішкі әлемін, психологиялық күйін, экзистенциялық таңдауларын алдыңғы қатарға шығаруымен ерекшеленеді. Қазіргі әдебиет қоғамды бейнелеуден гөрі сол қоғамдағы адамның жағдайын терең көрсетуге көшті. Қазіргі жаңа дәуір әдебиетін сөз еткенде, ең бірінші қазіргі кезеңде туындап жатқан романдарға тоқталып өтейік. Әдебиеттанушы ғалым Бақытжан Майтанов қазіргі проза туралы пікірінде қазіргі қазақ романы оқиға қуалаудан гөрі, ойға, әрекеттен гөрі санаға құрылған деп жазады. Бұл тұжырым 21 ғасырда жазылған романдардың көркемдік табиғатын дәл сипаттайды. Мәселен, Мұхтар Мағауиннің Жармақ романы дәстүрлі реалистік баяндаудан саналы түрде бас тартып, тұлғаның ішкі бөлшектенуін философиялық деңгейде көрсетеді. Романдағы екіге жарылған мен, зерттеушілер атап өткендей, тек психологиялық құбылыс емес, жаһандану дәуіріндегі ұлттық сананың метафорасы. Романның басты кейіпкері Мұрат және Жармағы Мұрат. Шығарма қиял мен мистикаға толы болғанмен шынайы өмірге негізделеді. Ал Арман Әлменбеттің Мимырт романы туралы сөз қозғағанда әдебиеттануда жиі айтылатын пассив кейіпкерлер феномені еске түседі. Зерттеуші Айгүл Исмахова қазіргі прозада әрекетсіз кейіпкердің көбеюін заманның рухани күйімен байланыстырады. Мимырттағы кейіпкер қарсылық білдірмейтін, бірақ ішкі күйзелісті терең сезінетін адам. Шығармадағы бейнеленген түрлі кейіпкерлердің тыныс тіршілігі қоғамның ақиқатын ұғындырып беретіндей. Неге олай деген өкініш сезімін ұялатады. Негізгі идеясы жасырын, күрделі роман. Роман 123 беттен тұрады. Бәс, уәде, шимай деген 3 бөлімді қамтыған. Осы 3 бөлімнің де көтерер жүгі салмақты. Дархан Бейсенбекұлының Қыл тұсау романы да теориялық тұрғыдан әлеуметтік детерминизм мен еркіндік мәселесін көтеретін шығарма ретінде бағаланады. Әдеби сыншылар бұл романдағы қыл тұсау образын Фуко сипаттаған көрінбейтін бақылау жүйелерімен сабақтастыра қарастырады. Жазушы Дархан Бейсенбектің Қыл тұсау романы оқырман қауымды бейжай қалдырмайды деп ойлаймыз. Басты кейіпкерді 1998 жылы америкалық Ричард пен Мариана сатып алған. Өз елінде өгейлік күйін кешкен кейіпкер шетелдік мейірімді ата-анасының қамқорлығының арқасында балалық шағы алаңсыз өтеді. Романдағы тұсау нақты бір билік емес, адамның санасына орныққан ішкі шектеу. Бұл 21 ғасыр адамының трагедиясы. Ол өзін еркін сезінеді, бірақ рухани тұрғыдан тәуелді. Сәуле Досжанның Үлкен үйдегі үрей романы қазіргі қазақ әдебиетіндегі әлеуметтік травма прозасының айқын үлгісі ретінде қарастырылады. Зерттеушілер бұл шығарманы отбасылық кеңістікті қоғамдық модель ретінде көрсеткен туынды деп бағалайды. Әдебиетші Гүлзия Пірәлиева атап өткендей, қазіргі прозада үй қауіпсіз мекен емес, керісінше қорқыныш пен қысым аймағына айналады.
Үлкен үйдегі үрейде отбасы патриархалдық сананың үнсіз зорлықтың көркем символы. Бұл роман 21 ғасырдағы гендерлік, әлеуметтік әділетсіздік мәселесін көркем әдебиет деңгейінде батыл көтереді. Әлібек Байболдың «Мұтылған» метароманы қазақ метароман жанрының алғашқы үлгісі. Әлібек Байболдың алғашқы метароманы қазіргі қазақ әдебиетіндегі жаңашыл көрініс. Бұл романда авторлық түсініктемелер, мәтін құру үдерісі туралы ойлар және оқырманмен белсенді қарым-қатынас сияқты мета баяндау элементтерін ұтымды пайдаланады. Бұл дәстүрлі баяндау формаларын қайта қарастыруға мүмкіндік береді. Роман ұлттық әдебиеттің дамуына серпін беретін, автор мен оқырманның сыни ойлауын әрі өзін-өзі тануын жетілдіретін маңызды көркемдік құбылыс. Шығармадағы оқиғалар нақты тарихи және мәдени үдерістермен тығыз астасып, шынайы өмір шындығын көркемдік тұрғыда бейнелейді. Шығарма мазмұнынан ояну идеясы айқын сезіліп, рухани серпіліс пен сананың жаңғыруы негізгі өзекке айналады. Роман оқиғалары мен нақты тарихи және мәдени оқиғалар арасындағы байланыс тереңде жатыр. Әлібек Байбол өзінің алғашқы романының жанрын бірден батыл түрде метароман деп анықтап береді. Бұл да автордың саналы түрде таңдап алған жанры. Көкейінде көптен жүрген әдеби идеяларын, қаламгерлік ұстанымдарын азаматтық тұрғысынан әдеттегідей жүйелеп, жинақтап, тоғыстырып бермей, мидай араластырып, оқырманды ойланарлықтай, шатастырарлықтай әдеби эксперимент жасау үшін таңдаған жанры. Осы романдарды теориялық тұрғыдан жинақтай келе, 21 ғасырда қазақ романдарына тән бірнеше концептуалдық тұжырым жасауға болады. Біріншіден, қазіргі қазақ романы психологиялық, философиялық сипатқа ие болады. Екіншіден, кейіпкер типі өзгереді. Қазіргі кейіпкер ішкі дағдарысқа түскен, өзін-өзі тануға ұмтылған тұлға. Үшіншіден, кеңістік пен уақыт нақты емес, шартты, символдық сипат алады. Төртіншіден, жаһандану әсері ұлттық болмысты жоймай, оны қайта ойландыруға мәжбүр ететін фактор ретінде көрінеді. Жазушы Төлен Әбдік бір сұхбатында қазіргі әдебиет адам жанының қараңғы тұстарын ашуға тиіс деп атап өткен. 21 ғасыр романдары дәл осы міндетті шешіп отыр. Олар ұлттық әдебиеттің көркемдік шекарасын кеңейтіп, қазақ сөз өнерін әлемдік әдеби философиялық ой кеңістігіне жақындатты.